тәкір президенті Қасым Жомарт Кемелұлы және Алишат Қанбайұлы Шпек Мырзаға. Менің есімім Елмира Мырзалиева. Мен Жола аудандық аурухананың бухгалтер бөлімінің кассирімін. Осы үндеуді жолдап отырған себебім, осы мен шамамен 4 ай бұрын Жамбыл облысы бойынша шыбайлық жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің қылмыстық іс қозғалған болатын. 190-шы бабымен 3-ші бөлігімен Жуалы аудандық орталық аурухананың орын алған коронавирустың қосымша төлемдері жинау фактісі бойынша. Бұл қылмыстық іс аясында мені күдікті ретінде танып, жауапкершілікке тартылғалы отырмын. Бұндай тергеушінің профессионалдық шешімімен және күдікті ретінде тану туралы мен келіспеймін. Себебі ақша жинау фактісі медициналық мекемемізде болғаны туралы растаймын. Және сол коронавирустық қосымша төлемдерін медбикелер қабылдағанын растаймын. Сол жиналған ақшаларды толығымен Жуалы аудандық аурухананың бас дәрігері экономика жағының орынбасары Байтөреев Абзал Мырзаға бергенімді растаймын. Медбикелерден ақша қабылдау туралы маған тікелей Байтөреев Абзалдың сөзі бұйрық берген. Бұл бұйрықты орындамайын десем, жұмыстан шығарып жібере ме деп қорықтым. Осы мән-жайдың барлығын тергеу органдарының бірінші күннен бастап-ақ айтқан болатынмын. Қазіргі таңда мені күдікті ретінде тану ол өте үлкен қателік деп есептеймін. Және де осындай тергеушінің іс-әрекетін көріп тергеу органдарына сенбей қалдым. Осыған орай сіздерден сұранатыным қозғалған қылмыстық істі агенттіктің тергеу басқармасына беруіңізді сұраймын.